Жыл басынан бері Қазақстанда жалдамалы пәтер бағасы 18%-ға қымбаттапты. Ал Алматы қаласында пәтерді бір айға жалға алу құны 40%-ға өскен. Бұл ең бірінші кезекте өзге өңірлерден келіп оқитын студенттерге аса ауыр тиетін айтпаса да түсінікті. Сонымен баспана жалдау ақысының қымбаттауына не себеп болды? Жыл соңына дейін баға қалай өзгереді? Әріптесім Азамат Қабетов айтып берсе. Жыл басында 18%-ға дейін өскен бағаның қазіргі орташа көрсеткіші 2 жыл бұрынғымен салыстырғанда 2 есе қымбаттаған. Ресей мен Украина арасындағы әскери қақтығыс басталған сәтте елге ағылған туристер легі байқалды дейді маман. Бұл жалдамалы пәтер бағасының көтерілуіне айтарлықтай әсер еткен. Айтуынша, Қазақстанда жылдық инфляция 15%-ды құрауы да пәтер жалға алу ақысына тікелей ықпал етеді. Алдағы уақытта бағаның қаншаға дейін көтерілетінін болжау қиын деген сарапшы жалдау құнының төмендемейтінін нақты айтты. Bu yerde baga hiç kaşan tüspit. Studentler katto şoğurlangan, turistler katto şoğurlangan, Almanlı, Bostanlık, Medya odanlarında bu yerde baga öte joğarı. Öte joğarı da bolabilirdi. Ötken bu yerde, bu odanlarda boş yerde kalmadı. Salatın üyde kalmadı. Sonunda... Ұлттық статистика бюросы дерегіне сәйкес Алматы қаласында пәтерлердің ай сайынғы жалдау ақысы бірден 40%-ға өскен. Қазір тұруға жайлы жағдай жасалған бір бөлмелі үйлердің бағасы 150 мыңнан басталып 250-ге дейін барады. Бағаның күн сайын қымбаттауына не себеп? Берілетін пәтер саны аз, сұраныс көп. Бәсекелестік сол. Мынау қарайтта көршім осыншаға өткізіп отыр екен, менікі одан жақсы ғой. Қымбат менікі деп сол бәсекелестік өзара. Сарапшылар пәтер жалдайтындардың қатарында студенттермен қатар жергілікті тұрғындар да бар дейді. Айтуларынша жылжымайтын мүлік нарығы елдегі экономикалық жағдай, яғни доллардың өсіп, теңгенің құлдырауы азық-түлік пен қызмет көрсету түрлерінің қымбаттауына тікелей байланысты екен. Азамат Қабетов, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.